Да, Дусмартта жаңа акциялар. Бүгін 7 май ауысты. Соны бір көріп шықсаңыздар болады. Жиналған чекті жіберіп, понедельник күні 7 чек жіберіп, бонус түсіріп алсаңыздар болады. Жұмыртқа, помидор, сүттің барлық түрі. Хлебцы, нан, Боржоми, лапша быстрого приготовления, май, Орбит, готовый завтрак, лағман, қаймақ, пияз, лимон, огурцы, сәбіз, алма, вафли, тук, Фанта, кола, Спрайт, гречка, күріш, кириешки, картошка, свекло, печенье, Лейс, Қазақстан шоколады және Альпен Гольд. Енді аптекаға кіреміз. Бұл жерде де бұрынғы дәрілер шығар. Урсадекс, Нормабакт, Линекс, Оксудропин, Линекс. Міне, осы дәрілерге жүріп жатыр. Өте көп. Досмарттан 7 чек жіберіп, картасына единица қылып лақтырып алып, болмаса Айту кошелекке лақтырып алып, коммуналка, единица, төлем картаға, газ, свет, суға төлесеңіздер болады. Әзірге осы.